Мен Қарабалиева Ақерке, Қуағаш негізгі орта мектебінің 9 сынып оқушысы. Табиғатты аяла өлкетанушылар аудандық форумының үздік эко-дизайн номинациясы бойынша қатысып отырмын. Бірінші жұмысым эко-сөмке. Оны қалдық қиынды маталардан жасадым. Сатин матаның үстіне екі жағыда клейленетін паутинка төсеп, үстіне мата қиындыларын орналастырдым. Оның үстіне тюль матасын жауып, үтікпен булап үтіктеп жастырып алдым. Сызғыштың бойымен сызықтар жүргізіп тіктім. Сөмкенің төменгі жағына матадан шашақ тағып, жан жағын тігіп алдым. Сөмкенің ішіне астарды салып, қашық жерлерін қолға ұстайтын жерін тігіп шықтым. Ең соңында әзір бұйымды өтектеп, моншақтар тақтым. Екінші жұмысым ойыншық дельфин. Велюр матасынан лекало арқылы пішіп, тігіп, ішіне ескі куртканың синтефонын алып толтырып тіктім. Үшінші жұмысым машинаның моторына баратын ауаны тазартқыштан гүл-сауат жасадым. Ауа тазартқыш қоқысынан тазартып, ыстық желіммен дөңгелектеп, жабыстырып аэрозол краскасымен бояп, астына аэрозол қақпағын тұғыр ретінде желімдедім. Менің жұмысымды бағалап кетіңдер. Назарларыңызға рахмет.